Қайырлы таң, құрметті көрермен. Эфирде атқан таңғы ақтілек бағдарламасы жүргізушісі мен Еркен Азайтқожа. Ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев биылғы жылды 2022 жылды балалар жыл деп жариялады. Яғни, денсаулық сақтау, білім беру, әлеуметтік қолдау бағытында нақты шаралар қолға алынуы керек екенін айтып, тапсырма берген еді. Мемлекет басшысы әңгіме жалаңұран мен мерекелік шаралар туралы емес, бірінші кезекте билік тарапынан балаларды қорғау үшін денсаулық сақтау, білім беру, әлеуметтік қолдау бағытында нақты шараларды іске асыру керектігін айтқан болатын. Яғни бүгінгі бағдарламамыз жолдауға қатысты балалар жылына арналмақ. Біз бүгін аренада орналасқан Invictus-қа келдік. Бұнда жазғы балаларға арналған жазғы лагерь ұйымдастырылып жатыр. Бізде бүгін қонақта Invictus-тың супервайзері Ажар Серіковна. Ажар Серіковна, қош көрдік. Сәлеметсіздер ме, қош көрдік. Біз жаңағы сіздердің келгендеріңізге қуаныштымыз. Бүгін біз Invictus Kids-тамыз. Сізге дайын болсаңыз, ең алдымен сауалдарымды қойсам. Иә, жақсы. Ең алдымен лагерге түсініп бере кетсеңіз, қай жылдан бастап ашылды, қашаннан бері жұмыс атқарып жатырсыздар? Біздің лагер 2020 жылдан бері басталып, балаларды біз өзіміз қабылдап жатырмыз. Жазғы уақытты тиімді өткізудің шешімі деп ата-аналар бізге келіп жатыр балалар. Біздің жұмыс жасағанымызға 2 жыл болады бұйырса. Осы аралықта біз көптеген маусымдарды өткіздік. Біздің лагеріміз негізі фитнес лагер болып табылады. Балаларды сауықтыруға арналған, денсаулықтарын жақсартуға арналған. Біз балалардың салауатты өмір салтына бағыттап, оларды тәрбиелейміз. Жазғы маусымның қай күннен бастап лагер өз жұмысын бастады және осы уақытқа дейін қанша баланы оқыттыңыздар лагерге келді? Біз 30 маусымнан бастап жұмыс жасап келе жатырмыз. Біздің бірінші ауысым 30 мамырдан басталды. Қазіргі таңда бізде 5 ауысым болып жатыр. Жалпы біз 6 ауысым жоспарладық. Жоспарымыз іске асып жатыр және де келушілердің де саны көп. Өте қызықты жүргізіліп жатыр. Біз бәріне жәңгі қуаныштымыз келгендеріне. Жақсы. Бұл лагер, яғни өзге осы уақытқа дейін болған лагерлерден несімен ерекшеленеді? Біздің ерекшелігіміз, біз қала бойынша жалғыз фитнес лагеріміз. Жәңгі бұндай бағытта біздің қалада облыс бойыншада өте сирек кездеседі. Фитнесқа бағытталған, фитнес сабақтары өткізілетін, және күнделікті бассейн болатын, жәңгі спортқа қатысты нығыз
байланыстағы фитнес-лагер біз болып табыламыз. Сол себептен бізде тек қана фитнес-лагер емес, бізде фитнес-клуб бар балаларға арналған, және де балаларға арналған дамыту орталығы бар, бұлың бәрі фитнес-қа бағытталған. Балаларды, яғни, әр маусымға бөлінген ғой, әр топқа, потокқа, иә? Сонда бір потокта қанша баладан қабылдайсыз, және осы уақытқа дейін қанша биылғы жылы қанша бала лагерге келді? Біз әрбір маусымға бір топта 20 баладан, 15-20 баладан, жалпы 4 топ 80 баладай әрбір маусым сайын қабылдап жатыр. Қазір бізде бала өте көп, қазірдің өзінде осы маусымда 60 баладай келді. Бізде жәңгі тек қана жаз уақыттарында ғана емес, бізде көктем, күз, қыз уақыттарында да демалыс уақыттарын тиімді өткізуге арналған лагерлер жүргізіледі, және көп біз оларды жәңгі өте тамаша деңгейде жүргізіп жатырмыз. Көп атана жәңгі семейде бұл фитнес-лагерь және танымал болып келе жатыр. Сол себептен, егер қаласаңыздар, сіздер де келіп көрулеріңізге болады. Жақсы. Ендігі балалардың күн тәртібіне келсек, уақыттары қалай, жаңағы біз өзіміз көргенде фитнеске баруы, одан бөлек гимнастика деген сияқты болды ғой, жүзу, солардың уақыттары туралы айтсаңыз. Бізде жалпы лагерь, күндізгі лагерь болғандықтан, бір жарымнан бастап, жеті аралығында балалар бізде болады. Сол уақыт аралығында балаларда ең бірінші сабақ бассейн, және күнделікті оларда жүзу, тренировка түрінде өткізіледі, кардио тренировкалар, силовой тренировкалар, балалардың және бүкіл организмін және бекітуге арналған тренировкалар жүргізіледі. Олар беговой дорожкада, бокста, зумба, және стретчинг, хореография, гимнастика, коррекциялық сабақтар кішкете балаларға арналған, аяқтарының және майтабан болмауына, және де сколиоз, лордоз, кифоз сияқты диагноздардың алдын алуға арналған коррекциялық сабақтар, тренировкаларда өткізіледі. Ол тренировкалардың өте көп түрі бар, мен сізге атағаным, және кейбір санаулы шақтысы, және балалардың бәріне өте қызықты ол тренировкалар. Жүргізіледі, себебі олдай тренировкалар бала қатысып көрмегеннен кейін, жаңа нәрсе болғандықтан, жаңа бағыт болғандықтан, балалар өте қызыға соған қатысып, одан кейін және тағы да қалап, және спортқа деген махаббаттарын ашып, денсаулықтарын мағынаға айтуға деген ниеттерін көбейтіп, және біз балалармен осындай жұмыстар жасап жатырмыз. Бұдан басқа бізде шығармашылық сабақтар, арт-терапия, құм-терапия, хедмейт, тағы да лагерінің тақырыптары бойынша эстафета, конкурс, жарыстар, және балалардың арасындағы, және бізде арнайы түрлі жағдай жасалған, сол бойынша біз жұмыс жасаймыз. Жақсы. Балалар осында қанша күн өз уақыттарын өткізеді, және де жұмыс уақыты? Біздің бір маусым ол 10 күн, жаңағы жұмыс күндерінде, дүйсенбіден жұма аралығында балалар бізге бір жарымнан жеті аралығында келеді, және осында болады. Осы демалыс орнына келетін балалармен сіздерде қиындықтар туындамады ма? Яғни баланың тілін табуы өте қиын ғой? Жоқ, балаларға бізде әр түрлі
бала болғанмен, біздің важатылар, олардың ебін тауып, оларға не ұнайды, олармен бір бақытта, бір валнаны ұстап, женегі балалармен бірге деңгейде, женегі олармен достық қарым қатынасты ұстай отырып, балалармен жұмыс жасайды. Және де біз балалармен ондай қатты қиыншылық кездескен жоқ, тек қана бізде болуы мүмкін ондай жағдайлар, женегі балалардың диагноздары болуы, немесе балалардың женегі толық артық салмақ болуы, бірақ оның бәрі сосы 10 күннің нәтижесінде балалардың бәрі үйреніп, жақсы нәтижеге жетіп, олар келесі маусымдарға да алып, өздерін жалғастырып жатыр. Жазғы демалыстарын бізде өткізуді. Біз онымен мақтан тұтамыз, біз онымен қуанышын аламыз, ата-аналар да қуанады. Все, продолжаем. Салиха, до конца не садись. 90 градусов, 90 градусов. Ножки шире поставь. Сел, выбросил. Вовчик, руки правильно поставь, правильно руки поставь. И вот отсюда будет красный. Вот здесь три. Вот, три, вот. Келесі сауалым, балалар осы лагерден басқа сырт жақтарға, яғни көкке шығу деген сияқты артықшылықтар бар ма бұнда, яғни сондай бағдарламалар бар ма сіздерде? Бізде жәнегі Қарағайлыда берілген футбол алаңында біз әрдайым таза ауада тренировкалар өткіземіз. Олар бізде аутдор тренировкалар деп аталады. Балаларды тағы да ойын, футбол ойыны, баскетбол ойыны, түрлі ойындарға, спорт түрлеріне біз баулаймыз. Және де біз сонымен қоса көпке шығамыз. Таза ауада балалармен қоса біз арена парк ойын сауықтыру орталығына барып, және кинотеатрға барып, және балалардың уақыттарының қызықты өтуіне жағдай жасаймыз. Биылғы жылды, яғни балалар жылы деп жатырмыз ғой. Балаларға арналған арнайы іс-шаралар, концерттік бағдарламалар өткізілді ме сіздерде? Әрине, біз балалармен мақтанамыз. Олардың жетістігі ол біздің жетістігіміз. Балалар біздің қуанышымыз, басты байлығымыз. Сол себепті балаларға арналған біз әрдайым мерекелерді жиі өткіземіз. Және де баланың ашылуы, баланың жаңағы баламен сөйлесуі, жаңа достардың табуына жағдай жасаймыз. Мысалға, біз әрдайым түрлі аниматорларды, немесе балалармен жаңағы өткізетін арасындағы ойындар, жарыстар, түрлі және де одан басқа қала бойынша түрлі ашық тренировкалар және жүргізіп, балаларды біз өзімізге шақырамыз. Сонымен қоса біз балалармен және сыртқа алаңдарда да жұмыстар жүргіземіз. Өзіміздің ішімізде де әрбір күн сайын бір ойындар, жарыстар өткізуге тырысамыз. Сол арқылы бала өзі ашылады, біз және олардың жетістіктерін, олардың осы деңгейге дейін бастапқыда жеге бірінші күннен 10-шы күнге дейінгі олардың жасаған іс-әрекеттері, олардың әрбір жетістіктері, олардың қызығушылықтарының оянғанын көре аламыз. Жалпы менің отрядымдағы балалардың жас ерекшеліктері ол 6 және 8 жас аралығын құрайды. Бұл жастағы балалар, яғни енді дене бітімдері енді қалыптасып келе жатқан болғандықтан, оларға көбінесе фитнес жаттығуларды ұсынамыз. Және де общая физическая подготовка, яғни толықтай физикалық жаттығуларды жасытамыз. Оның ішіне кіретіндер жүгіру, секіру, стептармен, және де одан бөлек бізде беговая дорожка, яғни жүгіру бөлмесі бар жеке. Яғни және де одан бөлек тек қана біз физикалық жағына емес, сонымен қатар балаларды шығармашылық түрінен де, шығармашылық жағынан да дамытуға тырысамыз. Ол қатардан бізде арт-терапия сабақтары өтеді, немесе қолөнер сабақтары, ол да ішіне кіретін, бағдарлама ішіне кіретін болып табылады. Яғни қолөнер сабақтарында балалар пластилинмен және де қандай
басқа да қол мен жұмыс жасайтын жаттығуларға үйренеді. Жалпы маған бұл жастағы балалармен жұмыс жасаған өте қатты ұнайды, себебі бұл жастағы балалар өте бейімделгіш келеді, және де өте ауқымды шараларды бірден қолға алып кете алады. Енді қалыптасып келе жатқан тұлға болғандықтан оларды жеке алып кету және де ары қарай қалыптастыру маған өте ұнайды, сондықтан да мен ешқашан бұл фитнес лагерьде жұмыс жасағаныма және де таңдағаныма өкінбеймін. Я являюсь фитнес-тренером в лагере Invictus. У меня второй отряд. Мне очень нравится этот возраст. Это возраст 9, 10, 11 лет. Дети как раз-таки сейчас развиваются, то есть становятся старше. У них сейчас такой переходный возраст, им все интересно, все новое. К спорту очень... Что мне больше всего нравится, то что дети к спорту очень привязаны. Им очень нравится бегать, прыгать, также заниматься боксом. Стрейчинг. Также я являюсь тренером по зумбе, детской зумбе. Детям очень нравится танцевать, прыгать. И мне самой очень нравится преподавать зумбу. Также три раза в неделю, то есть мы выходим на улицу, там ребята играют в футбол, баскетбол, волейбол, мы с ними гуляем, обсуждаем, разговариваем на разные темы, то есть ведем обсуждения на разные темы, играем в какие-то интеллектуальные игры, как мафия. Лагерьде бізде осы залда бокс тренировкалар жүргізіледі. Баршамызды бала тілмен бауырайтын, бала деген бір бақыт қой самғайтын. Ата-ананың арманы мен тілегі, бала меспе бұл бұлақты жалғайтын. Сүйкімді періштелер сендерсің, қандай бейне өздеріңе тен келсін. Данышпанда ғарышкерде ғалымда ең алдымен балалықты менгерсін. Осымен бағдарламамыз өз соңына жетті, барлық бүлдіршіндерге бақытты балалық тілейміз.